Саламатсыздар, қадірменді ағайын, Алау телеарнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Ташмұханова. Қазақстанда коронавирусты жұқтыру екі есеге азайды. 10 облыс жасыл аймақта, 2 облыс қана қызыл аймақта. Бұл туралы үкімет отырысында денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. Сонымен қатар Алексей Цой қазірдің өзінде 35 мың адам Pfizer вакцинасымен егілгенін айтты. Бұл жүкті және бала емізетін әйелдер, сонымен қатар жасөспірімдер. Эпидемиологиялық жағдайды бағалау матрицасына сәйкес, бүгін таңда Қазақстанның көптеген өңірлері жасыл аймақта орналасқан. Бұл туралы үкімет отырысында денсаулық сақтау министрі айтты. Алексей Цой елде коронавирус ауруының төмендегеніне тоқталды. Өткен тәулікте Қазақстанда 769 науқас анықталған. Жалпы Қазақстандағы соңғы айда ауру 2,4 есеге, стационарлардағы науқастар 1,4 есеге, амбулаториялық науқастар 1,8 есеге азайды. Инфекциялық төсектердің қамтылуы 30%, ал жансақтау бөлімінің қамтылуы 25%. Халықты коронавирустық инфекцияға қарсы егу жалғасуда. Бірінші компонентпен 8,7 миллионнан жоқ адам вакцинацияланды. Тиісті ересек тұрғындардың қамтуы 76% құрады. Бұл жалпы халық санының 46%. Екінші компонентке келетін болсақ, оны 7 миллион 900 мың қазақстандық алды. Ол ересек тұрғындардың 70% қамтиды. Қостанай облысында 315 мың адам толық иммундадан өтті. Қазақстанға Pfizer вакцинасының 645 мың дозасы келіп түсті. Бүгін таңда 35 012 бала, оның ішінде 26 354 бала, 8658 жүкті және бала емізетін әйелдер егілді. Вакцинаны жеткізу апта сайын жалғасады. Премьер-министр өз кезегінде эпидемиологиялық жағдайды әсіресе шекара маңындағы облыстарда ерекше бақылауда ұстауды тапсырды. Коронавирустық инфекциядан қорғану үшін вакцинация қарқынын арттыру қажет. Кеше барлық өңірлерде коронавирус бойынша ревакцинация басталды. Ол үшін қорда вакциналардың жеткілікті саны бар. Вакциналарды сақтау және тасымалдау режимін қамтамасыз ету өте маңызды. Әкімдерге бұл мәселелерді жеке бақылауда ұстауды тапсырамын, деді Қазақстан Республикасының премьер министр Асқар Мамин. Денсаулық сақтау министрі өз баяндамасында Қазақстанда тұмауға қарсы вакцинациялау аяқталғанын атап өтті. 2,5 миллионнан астам адам егілген. Бұл халықтың 99%. Қостанай облысында жасөспірімдер америкалық Pfizer фармацевтикалық компаниясының препаратымен егіліп жатыр. Қостанайдағы бірінші емханада иммундау үшін жеке кабинеттер ашылды. Бірінші кабинетте студенттердің денсаулығы мен құжаттарын дәрігер тексереді, ал екіншісінде екпе салады. Мұнда кеше 6 балаға екпе егілді. Айгүл Мизамбаева өзінің 17 жасар ұлын вакцинациялауға алып келді. Ол озат мамандырылған мектебінің 11-ші сынымында оқиды. Айел жасөспірімнің өзі егуді талап еткен айтады, сондықтан оған қарсылық танытпаған. Жұмыстан сұранып, ұлын емханаға алып келді. Өйткен ата-аналардың келісімінсіз мектеп оқушыларын вакцинациялауға болмайды. Дүйсенбіде бізге сынып жетекшіміз вакцинацияланың басталған туралы хабарлама берді. Ұлын вакцинациялану керек деген шешімді қабылдады. Сондықтан оны алуға келіп отырмыз. Қазір бұл уақыт талабы саналы түрде келіп отырмыз. Әрине, біздің чатта ата-аналар оған түрлі түрде келіп, ойларын білдіріп жатты. Бұл әр адамның өз еркі дер едім. Нөмір бірінші емханаға америкалық Pfizer фармакомпаниясы вакцинасының 30 дозасы әкелінген. Алғашқы тілек білдірушілер кеше екпе алды. Бүгін вакцинация жалғасты. Иммунизацияның бастапқы кезеңінде мектептерден белгілі бір күні қанша оқушы вакцинацияға келетінін анықтап білу үшін медициналық мекемелерге тізімдер беріледі. Өйткені препараттардың бір бөтелкесінде бірден 6 доза бар. Сондықтан оны пайдалану үшін пациенттердің қажетті саны келгенін сенімді болу керек. Ампуланы ашқаннан кейін препарат 6 сағат бойы ғана қолдануға жарамды. Бізде сақталу деңгейі плюс 2 және 5 градус, спутник векторлы және осы деңгейде өзгертілген, сақтау деңгейі минус 90. Бас дәрігердің орынбасары Жанат Әлмағамбетованың айтуынша, олардың мекемесіне 11 мектеп бекітілген. Әзірге вакцинацияға 83 жасөспірімнің ата-анасы келісім берген. Кеше 6-ауы егіліпті. Жүкті әйелдер мен жас аналар лактация кезінде әзірше бас тартуда. Бүгінде вакцинация қабылдауға тілек білдіргендер болмай отыр, деді дәрігер. Қостанай мектептерінің бірінің директорына прокурор бас бостандығынан айыру жазасын тағайындауды талап етеді. Әйел 2,5 миллион теңгеден астам қаржыны жымқырды деп айыпталуда. Тергеу материалдарына сәйкес директор мұғалімдерге артық ақша жазып, оны өз ішіне алып отырған. Сотталушы өз кінәсін мойындамай, іс қолдан жасалғанын мәлімдеп отыр. Қостанайдағы оқу орны басшысының бюджет қаражатын жымқыру туралы іс бойынша сот процесі 3 айдан бері жалғасып келеді. Зардап шеккен тарап облыстық білім басқармасы. Қостанайдағы 122-ші мектеп директоры Оксана Михайленко сыбайлас жемқорлық қылмысын жасады деп айыпталуда. Іс материалдары бойынша 2 жыл ішінде ол мектеп қызметкерлері арасында мұғалімдер мен техникалық қызметкерлердің қосымша бос ставкаларын бөлген. Айыпта ол бұны өзімшілдік мақсатында жасады деп болжайды және бәрі 2019 жылдың қаңтарында басталған. Содан бері айыптаудың болжамдары бойынша
Михайленко өзіне ай сайын 80-ден 185 мың теңгеге дейін алып отырған, және 2 жыл ішінде алынған ақшаның жалпы сомасы 2,5 миллион теңгені құраған. Сотталушының әрекеті ұрлық ретінде бағаланды. Көптеген куәгерлерден жауап алынып, істі материалдарын зерттегеннен кейін сот талқылауды бастады. Бүгін біздің сотталушы орындығында жұмыс өтілі 35 жылды құрайтын және Қостанай облысы мен Қостанай қаласының көптеген мектеп директорлары жақтаған мектеп директоры отыр. Дегенмен келтірілген дәлел айғақтар сол дәлел айғақ болып қалуда, және айыптаушы жақ сотта сотталушы Михайленконың кінәсінің барлық дәлелдері ұсынылған деп санайды. Мемлекеттік айыптаушының айтуынша, Михайленко басқарған мектептің 33 куәгер сотқа дейінгі кезеңде берген айғақтарын бірауыздан растады. Сотта қосымша төлемді есептегеннен кейін қызметкерлердің шоттарына түскен ақшаны олар алып, директорға қайта қайтарып отырғандықтарын анықталды. Кейін мектеп директоры ол қаражаттарды жеке мақсатында пайдаланған. Сотталушыны түзету үшін жеткілікті және әділ жаза деп санаймын. Өтелмеген залды оның кінәсін толық мойындауын ескере отырып, баптың санкциясын негізге ала отырып, жазаны қоғамның оқшаулауға байланысты тағайындау қажет деп санаймын. Айыпты Оксана Михайленконы 2 жылға орташа қауіпсіздік режимі бар мекемеде жазасын өтеуге жіберуді және өмір бойы мемлекеттік қызметте қызмет атқару құқығынан айыруды және одан мемлекетке келтірген залалды 2,693,900 теңге мөлшерінде өндіріп алуды сұрайды. Сотталушының қорғаушысы сотқа дейінгі тергеу барысында өрескел қателіктер жіберілген айыптау болжамын алыпсатарлыққа негізделген. Сотта айыптау актісінде ұсынылған бірде бір эпизод дәлелденбеген тағы бір рет мәлімдеді. Адвокат Оксана Михайленконы ақтауды сұрады. Жарыс сөздерінен кейін сотталушының соңғы сөздері айтылды. Құрметті сот, құрметті процеске қатысушылар, талан таршыға салумен мен айналысқан емеспін. Тапсырылған жұмыстар орындалды. Бұрмала мен жалғанды фактілерін ескере отырып, мен іс материалдарын объективті түрде қарауды, қорғаушы мәлімдеген өтініштерді егжей-тегжейлі зерделеуді және объективті шешім шығаруды сұраймын. Іс бойынша шешімнің алдын ала жариялануы 24 қарашаға белгіленген. Қостанай облысындағы су қоймасында төтенше жағдай. Ер адам мінген көлік мұз астында қалды. Жүргізушіні құтқару мүмкін болмады. Бұл туралы сондай-ақ дауылдан адасып қалған адамдарды құтқару және тағы төтенше оқиғалар жөнінде келесі бейнематериалда. Қостанай облысында балықшы мұз астына түсіп кетті. Қайғылы оқиға Мендіқара ауданындағы Обаған өзенінде орын алды. 22 қарашада түстенген Боровской ауданы орталығынан 27 шақырым жерде орналасқан Харьков ауылының үш тұрғыны балық аулауға шығады. Бірнеше сағаттан кейін сағат 21:30 аудандық төтенше жағдайлар бөліміне 78 жастағы ер адамның машинасымен бірге су астына кеткен туралы хабарлама келіп түседі. Кейінірек белгілі болғандай, ол мұз үстінде 10-шы модельді ВАЗ көлігімен жүруді ұйғарып сәтсіздікке ұшыраған. Баласы мен жолдасы онымен бірге балық аулауға келіп, қайғылы жағдайда тап болған кезде құтқарушыларға қоңырау шалған. Уақиға орнына облыстық төтенше жағдайлар департаментінің суда құтқару қызметінің мамандары шақырылды. Ер адамды құтқару мүмкін болмады. Оның денесі судан бүгін таңертең ғана шығарылды. Машина түбінде қалды. Оны жағаға шығару әлі мүмкін емес болып отыр. Қостанайлық құтқарушылар боранда жоғалған адамдарды тапты. Бейімбет Майлин атындағы ауданда Павлов ауылдық округінде 48 және 41 жастағы екі ер адам жоғалып кетті. Кешке қарай дабыл қаққан туыстарының айтуынша, олар таңертең малды іздеуге шығып жоғалып кеткен. Негізі 25 ешкі жоғалса керек. Түн ортасына жақын құтқарушылар Қостанайдан адамдар кеткен елді мекенге дейін 180 шақырым жолда жүріп өткен. Ер адамдар ауылдан 8 шақырым жерде орналасқан Викентьевка ауылына қарай бет алды деп болжалды. Іздестіру ауданын анықтағаннан кейін құтқарушылар әдеттегідей жерлер және қардың биіктігі бірнеше метр болатын ойпатты тексеруге шешім қабылдады. Шамамен 5 сағаттық іздеуден кейін трассада баяу жүріп келе жатқан екі адам табылды. Оларды көлікке салып жылытып тамақ пен су берілді. Ер адамдардың ешқайсы қатты зардап шекпеген, бірақ жоғалған малдары табылмапты. Қостанай облысында полиция қызметкерлеріне автокөлік жүргізушілерінің оқиғалардан қорғау үшін тас жолдағы қозғалысты жабуға тура келді. Олар сондай жолда үлкен агрегатты қалдырған адамды тапты. Үлкен ауыр жүк көлігі ауыл шаруашылық техникаларын Ресейдің Омбы қаласынан Қарасу ауданының Люблинка ауылына әкеле жатқан. Аудан орталығының жанында жүк көлігінің тартқыш жіптері жыртылып, үлкен тырма жолға құлаған. Жүргізуші ауыр жағдайына байланысты жүкті жоғалғанын байқамапты. Техниканы Қарасу полиция бөлімінің қызметкерлері жолды патрульдеу кезінде тапқан. Оның бұл жерде қайдан пайда болған орнатылған бейнебақылау камераларынан анықтаған. Полиция қауіпсіздік мақсатында жолды жауып тастап, содан кейін әріптестерімен бірге көлік жүретін бөлтен агрегат алып тастаған. Автопатруль ресейлік жүргізушіні межелі жерге жеткен жерінде тапқан. Содан кейін жүк көлігі кері қайтып, жоғалған затын қайта теуге мәжбүр болған. Полиция оған жоғалған тырманы теуге көмектесу үшін арнайы түрде автокранды шақырған. Қолжетімді бағада қымбат аң терісі. Қостанайлықтардың қараша айының соңына дейін ресейлік Союз Меха компаниясының аң терісіне жасалған бұйымдарын 50%-ға дейінгі жеңілдікпен және 2 жылға дейін пайсыз бөліп төлеумен тиімді шарттармен сатып алудың бірге мүмкіндіктері бар. Сапалы материал әртүрлі түстер мен ерекше стиль. Айта кетерлік, көрмеге маусымның жаңа бұйымдары келді.
Шынайы теріден жасалған пальто бұл сән салтанатын талға мен стилдің символы ғана емес, сонымен қатар суықтан сенімді қорғаушы. Сондықтан Анастасия Амелина қыстық пальто сатып алға шешім қабылдады. Қолайлы нұсқан табу оңай емес, бірақ оған тәжірибелі сатушылар кеңесшілер көмектесті. Қыз көп уақытын рульде өткізеді, сондықтан автоледи мен классикалық қаракүзен шығының арасында таңдау тұрды. Мен армандағы тонды таңдадым. Бұл үлкен ассортиментті өте жақсы дүкен. Мейірімді кеңесшілер, мен мұнда бәрін киіп көрдім десе болады, және әрине өз талғамыма сай затты таптым. Мұнда маған бәрі ұнайды. Мен көптеген шықты өлшеп көрдім, бірақ автоледи маған көбірек сай келетін секілді. Қыста стилді және тонбайтындай бұл әбден мүмкін. Бұған Пятигорск қаласының союзмеха компаниясының тондар көрмесі көмектеседі. Ірі ресейлік брендтердің бірі 30 жылдық тәжірибесі бар компания 5000 аң терісінен жасалған сәнді топтаманы ұсынады. Күзен, түлкі, мутон, қой терісінен тігілген шықтер кез келген талғамы жоғары тіпті ең талапшы сәнгерлер де таң қалдырады. Ең жоғары деңгейдегі сапа компанияның визит карточкасы. Әркім өз моделін таба алады. Бағалар жағымды таң қалдырады. Сіз аң терісінен жасалған бұйымды 2 жылға дейін пайызсыз және артық төленсіз сатып ала аласыз. Құрметті қостанайлықтар, тон көрмесі жалғасуда. Кеше бүрсігіні барлық өлшемдердегі жаңа модельдер пайда болды. Жаңа эксклюзив шықтерді таба аласыздар. Ер адамдарға арналған қара күзен жағалы мұтын шықтердің түсімі болады. Союзмеха сіздерді күтеді. Союзмеха тері бұйымдарының көрме сатылма сән трендін ұстанудың және сонымен бірге тонып қалмаудың бірегей мүмкіндігі. Тері бұйымдарын Сулеймак сауда үйінен Алтынсарин 7-1 екінші қабат мекен жайынан сатып алуға және қарауға болады. Березка аялдамасы. Шіктер, бас киімдер және көкірекшелерді сатып алуға асығыңыз. Көрме тек 30 қарашаға дейін жалғасады. Осындай ақпараттармен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.